Kur'an'dağı kıssalar. Akılım zamandan adamzat balası baylıkka kumar, sauk sayranga kuştar bolup kelgen. Kay vaqtta bolmasın kımbat kölük, sulu jar, zäulüm saray iyesi boluudu kalamagan jan az şıgar. Bala şağasının baylıkta ömür sürüp, baskaga kiriptar bolmağın kamtamasız etu, kez gelgen atananın kolundan kelmese de, armandaudan eş kimde ada kalgan emes. Kur arman men jer basıp jürgenşe, Kur'an'dağı Harun'nın kıssasından sabah alayğa kayın. Harun kıssası. Musa Peygamber'ın elinde Harun adlı bir bay ömür sürdü. Onun baylığının köptüğü sonday, kazınasının kilitlerin bir top adam zorga götüretin. Sol baylıktın buğuna mastanıp, Allah'a boysun bay, özgünü mensin bey özüne razı güyde ömür keşip jattı. Оған мүмін тулыстары елі масаттанба, анығында Алла масаттанушыларды ұнатпайды. Алланың өзіңе бергенімен мәңгілік тұрақ мекеніңізде, әрі осы өмірдегі үлесіңді де ұмытпа. Алланың саған жақсылық жасағаны секілді, сен де жақсылық ет. Жер бетінде бүлдірушілікке ұмтылма, күмәнсіз Алла. Бұзушы бүлдірушілерді ұнатпайды деді. Халқының бұл айтқандарына Қарун құлақ аспады, ескертулерді елемеді. Керісінше дандайсып, бұл байлыққа өзімнің білімім мен ерекше қабілетім арқылы ғана қолым жетті деп күпірлік қылды. Бір күні ол өзінің барлық байлығын паш етіп, сән салтанатымен қызметшілерін ертіп жұрт алдына шықты. Сонда Қарунның байлығына қызыққан Дүние ғұмар жандар пендешілікке бой алдырып. Әттең, Қарунға берілгендей нәрсе, бізге де берілгенде еді. Ол сөзсіз. Үлкен үлес иесі деді. Қарунға қызыққан бауырларының бұл қызығушылығын байқаған білім иелері оларды тура жолға шақырып, сорлап қалғырлар, иманға келген және ізгі амал жасағандар үшін Алланың сыйы қайырлы, әрі ол сабыр етушілерге ғана бұйырады деді. Алла тағала осы сәтте дандайсыған Қарунды және оның үй жайын жерге жұтқызды. Оны және байлығын бұл апаттан ешкім құтқара алмады. Кеше ғана Қарунның орнында болып, мол байлықтың иесі атануды қалағандар міне ғажап. Алла ризықты құлдарынан қалағанына кеңітіп және тарылтып қояды екен. Егер Алла бізге игілік етпегенде, бізді де жерге жұтқызар еді. Иә, солай, кәпірлер мұратқа жетпейді екен деді. Осылайша Алла тағала Қарун сияқты шектен шығушыны осы дүниеде жазалау арқылы адамдарға сабақ беріп, дүниеге беріліп кетудің зияны мен байлықтың ажал келгенде пайда бермейтінін көрсетті. Қарунның ақыры қайғымен біткеніне куә болған адамдар сабасына түсті. Қисса тағылымы. Бірінші, Алла тағала мүлікті, патшалықты жақсы көретін адамына да береді, жек көретін адамына да береді. Бізде қазір ойлайды, егер жағдайым жақсы болса жаңағы, ақшам көп болатын болса, көп адамдар ойлайды, Алла тағала мені жақсы көреді. Содан кейін бір бизнесте жүрмей бір жаман бірдеңке болатын болса, мешітке жүгіріп келеді, сондай-сондай болатыр жаңағы. Маған Құран оқып беріңізші, жаңа дұға жасап беріңізші деген сияқты. Міне Қарун жа осы оқиғадағы Алла тағала қарсы шықты. Алла тағала бұл Қарунды жақсы көрмейді, бірақ байлықты үйіп төгіп беріп қойды. Біз мұсылманның бай болуы да, кедей болуы да мұсылман үшін мін емес. Бірақ сол берілген байлықты егер жақсы жолда қолданатын болса, ол үшін нығмет болады. Ертең Әзірет Осман сияқты Құдай қаласа дәрежемізді Алла да көтеріп қояды. Мүлікті берген кездегі әділеттілікпен жаңағы өзіміздің қол астымыздағы адамдарды басқаратын болсақ, Сүлеймен пайғамбар сияқты Алла тағалаға сүйікті боламыз. Ал керісінше зұлымдық жасау арқылы жаңағы адамдарға тәкаппарлық көрсетіп, өзімізді олардан жоғары қоятын болсақ, Қарунның кебісін киіп қаламыз. Осы қиссадан осы ғибратты жалпы алуымызға болады. Құдайға сенген құстай ұшады, адамға сенген мұрттай ұшады.
biz dürüst bir-birimizge kömektesemiz. Tanıs bolsa bir-birimizdin tanıstığımızdan paydalanamız. Bırak onun ar jağında Allah Tağalanın turgandığın. Allah Tağala ruhsat bermey, eş denkenin bolmaytığına iman keltiru bul musulman min degen adamnın bul mindedi. Allah'a künahar bolmay, eş astamışlıkka kelmey, özün takabbarlardan jasamay, Allah'nın buyruktarını atkarıp, tiyisti orındarga jumsap, Allah yoluna jaqsılık kılıp jatkan kezde, onda ol karın eşkandı jamandıkka uşramaydı edi. Ötkeni ayatta وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Eğer ülke yerleri Allah'a iman keltirip takva bolsa, onlara biz aspan yerinin bereketlerini aşıp koyamız. Adam balası bilmeytin narsesin biletin kişilerden yürenip, so biletin kişilerden aytkan akıl kengesine kulak asuğa ündüydü. Eğer de biz Allah'ın moyındamaytın bolsak, Allah Taala'ga biz gıybet kulusu jasamaytın bolsa, karşı keletin bolsak, bizdin baylığımız, bizdin mansabımız, bizdin kança dünyanın jarısın bilip tursak da, bizge eşkanday paydasının kömeginin bolmaytındığın aşık türde bizge körsetip berdi. Gıybet bolu üşin bärimizge. Masalga sen kança bay bolsan da, bir gün keledi, senin baylığında ölüm degen narse bitiret. Bol jalgan beken? Jalgan. Sen kanday mıktı, küştü bolsan da, bir gün keled azal senin jañağa küşüngdü qayratıñdı bitiret. Jalğan beken degen jalğan mäñgilik närse joq. Qarunıñ özü osı dünyede misalğa sol jiğan mal dünyesin paydalanbay, jaqsılığın köre almay misalğa ne boldı? Qarun bükül altın kümüsi men üy jayı men bala şağası men tügöl jerge jutqızıldı. Jetti mi? Muratına jet alğan joq ol. Osı dünyede özünün maqsattağan muratına jet alğan joq. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Termizide ötken hadisinde inna li kulli ümmetin fitneten, her bir ümmettin ülken fitnesi boldı. Basında ülken sınaqtar boldı. Ve fitnet ümmeti el mal. Al menin ümmetimnin fitnesi mal, dünya, mülk boladı. Şunda da mına ömirde köremiz, jağdayı tömendeu kezinde sonday bir meyirimdi туган туустар менен жаксы карым-катынаста, жий-жий мешитке барып, намазын жамаатпен окуп, маңдайын сажда коюп жүрөт да, ал энди бирден жагдай жаксы болуп, байып, керемет болгон кезде сол жагдайды умутады. Алла Таала Фажр сүрөсүндө булай дейди: "Аузу биллахи мине шайтанир ражим. Фа аммал инсану иза мабталаху раббуху фа акрамаху ва наамаху фа якулу рабби акраман." Эгер Алла Таала аларга өзүнүн жаң арызык несибесин молунан бер. Бул дүйнөдө жакшылык жасаса, алар Алла Таала маган жакшылык берди деп кубанып, Алла Тааладан риза болот. Өздөрүн жаңа Алланын сүйүктүү кулумуз деп сезинет. Ва амма иза мабдалаху фақадара алейхи ризқаху фаякулу рабби ахана. Эгер Алла Таала аларды бул дүйнөдө сынакка алып, арызыктарын бираз тарылса дейди. Biraz bəlege joluqtırsa, Allah Tağala meni jaqsı görmey qaldı, Allah Tağala menin dərəcəmdi tüsürüp tastadı, tastap qoydu degen sıyaq, nazarın salmadı degen sıyaq, Allah Tağalağa rençlerim. Olay tüsünü jalp ol durus emes. Abay atamız aytdı, adam bir boq kötörgen boqtın qabı deydi. Ölseng sasıq bolasın, onan da misalğa qoluna baylıq kerek keletin bolsa, bolmasa jaqsı jañadan bir qımbatıraq kiyim kiyse de misalğa ол ер адамның арасында да болу мүмкін, бәлки әйел адамның арасында да болу мүмкін. Сол кезде тәкаппарланып, сенің ортаң бұл жер емес, сенің сөйлесетін адамың мен емес деп мысалға ойлау, сондай амал жасау ол жер бетінде дандай су, қарынның мінез қолқы. Егер соның ізін басса, соның кебінін киет деген. Бай болса да, бірақ өзін ұстанып сол байлығы мен тәкаббарланбай, сол байлығын елдің игілігі үшін жұмсағандардың соңы жәннәт болатындығы, нәтижесі жәннәт екендігін біз солай түсінеміз. Немесе бай болмаса да, сол байып кеткендерге қарап, бұл өмірде негізгі нәтиженің бай болу емес, Аллаһ Тағаланың ризашылығын алу екендігін түсінеміз. Алла Тағаланың бергенін көрсету үшін көріктенуге болады бір шартпен: ысырапқа жол бермей. Енді көріктенуге болады екен деп төгіп шашып,
керек нәрсені де, керек емес нәрсені де алып, ақшаны ерсілі-қарсылы жұмсай беру, бұл ысырап болып аталады. Сондықтан орта жолды ұстану керек, көріктенуге болады, өйткені Алла Тағала құлынан өзінің берген нығметінің белгілерін көргісі келеді дейді. Шариғатымызда ешқашан мұсылмандан бай болмау керек. Байлық деген нәрсенен баз кешіңдер деп айтпайды. Пайғамбарымыз өзінің бір хадисінде былай деп келтіреді. Төрт топтағы бір кісілер бар дейді. Біріншілер өте бай, дәулетті және өзінің байлығын Аллаһтың жолында кедей кепшіктерге садақа етіп, мешіттер салып, медреселер салып, ауруханалар салып, халыққа пайдасы тиетін нәрселерді салуға жұмсайды. Және Алла Тағала оған сол істеген ісінің сауабын жазады. Енді бір кісілер бар, шіркінай, маған егер Алла Тағала осындай байлық бергенде, мен де дәл осы секілді осындай ауруханалар салар едім, медреселер, мешіттер және халыққа садақа берер едім деген ойда болады. Адам баласының сол ниетіне қарай Алла Тағала оны істемесе де сондай сауапты жазып қояды екен. Енді бір топтағы кісілер бар. Өзінің Алла Тағала берген мал-мүлкін оңды-солды харам жолға жұмсайды. Және сол харам жолға жұмсаған үшін Алла Тағала оның жазасын береді. Төртінші топтағы кісілер бар. Олар шіркінай, Алла Тағала маған байлық берсе, дәл осы бай секілді мен де өзімнің жиған тергенімді харам жолға жұмсар едім деген ойда болады. Және ол сол байлыққа кенелмесе де, сол харам істерді істемесе де, бірақ сол ниеті үшін Алла Тағала оған тура сондай істерді істегендей күнә жазып қояды екен. Бірінші, сіз адал жолдан тауып харамға жұмсауыңыз мүмкін. Немесе арам жолдан тауып жақсы жолға жұмсауыңыз мүмкін. Бұл екеуі де болмайды. Адам баласы мұсылман әрқашанда байлықты таза жолдан тауып, таза жолға жұмсау керек. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадисінде инна аллаха тойибун ва ла яқбалу илля тойиба, шында Аллах Тағала пәк, таза және де пәк, таза нәрсені ғана қабыл етеді дейді. Жерге жұтқызылған тек қана қарун емес, қарун сияқты адамдардың қаншамасы жерге жұтылып кеткен. Айналасында жүрген жаңа нөкерлері, шабармандары, керек болатын болса араласқан үлкен-үлкен мысалға адамдардың ешқайсысы қарунға көмектесе алмады. Және көмектесуші де емес еді дейді. Бұл жайында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисі бар. Бүкіл дүниежүзінің адамдары жиналып, егер бір адамға зиян келтіреміз десе, Алла Тағала рұқсат бермесе, олар зиян келтіре алмайды. Егер бүкіл дүниенің адамдары жиналып, бір адамға пайдасын тигіземіз десе, егер Алла Тағала оған рұқсат бермесе, оларға ешқандай пайда да келтіре алмайды дейді. Мына дүниедегі апатқа пайдасы тимейтін болса, ахиретте ол мал-мүліктен біз зекетімізді, мал-мүлкімізді бермейтін болсақ, тіпті ешқандай пайда бермейді. Онда Алла Тағала тағы да аят кәлімеде астағизу билля ла янфау малу ва ла банун илля ман аталла би қалбин салим. Қиямет күнінде не бала шаға, не мал-мүлік ешқайсының пайдасы тимейді. Тек қана кім таза жүрекпен келген болса, тек қана соның ғана кісіге пайдасы тиеді дейді. Алланың жақсылығына жақсылықпен жауап қату үшін ойлайын, бірінші Алланы сүю керек. Шамамыз келгенше Алла Тағаланың бұйрықтарын атқарып, тыйымдарынан тыйылып, құлшылықты шынайы бір Аллаға арнап өткізу керек. Екінші, пайғамбарды сүю, оның сүннетіне ілесу, Алла Тағаланың берген сансыз нығметтеріне шүкіршілік білдіру. Құлшылығымызды үзбей жасауымыз керек. Алла берген жақсылықты бұл тек сенен ғана деу керек. Ағайының арасында, бала шағамның ортасында, жанұямның ішінде осылай мәре сәре болып жүріп жатуым, бұл сен берген нығмет деп Алла берген жақсылыққа осылай жауап қатуымыз керек. Алла Тағала берген дәулет байлықтан өзінің тиісті орындарына жұмсау. Яғни берілетін жыл сайынғы зекет, әрбір неше түрлі садақаларды Алла Тағаланың жолына жұмсау керек. Кедей кембағалдарға, жетім жесірлерге қарасу керек. Оларға қолымыздан келгенше жақсылық жасасақ, садақамызды беріп отсақ, Алла Тағаланың берген байлығына, дәулетіне шүкіршілік еткен болып табыламыз. Адам баласы қанша экономикалық ғылымды білсе де, мына қанша сауда саттықтың жүйесін білсе де, өте ақылды болса да, қабілетті болса да, Алла Тағала бермейтін болса, ол еш нәрсеге жете алмайды. Бәрі Алла Тағаланың арқасында. Оны біздің қазақ бір ауыз сөзбен бұйырған
кетпес, жүгірген жетпес. Егер Аллах Таала оған бұйырмаса, оған нәсіп етпесе, оған жете алмайды. Бүгінгі таңда көп деген адамдар қолында бірнеше диплом болса да, бір жұмысқа зәру болып жүргенін көріп жүрміз. Ал енді кейбір кісілер өздері сол жұмыс іздеу барысында Алла Таала күтпеген жерден оларға сондай бір жақсы, табысты, айлығы жоғарғы дәрежедегі жұмыстарды нәсіп еткен жағдайларға да куә болғанбыз. Сондықтан да кейбір кісілер 2-3 дипломның иесі болып, мен осының арқасында осындай табысқа жеттім, осындай байлыққа жеттім деп Алланы ұмытуы дұрыс емес. Біз қандай табысқа жетейік? Келген жақсылыққа шүкіршілік етіп, «Я Алла, осы өзіңнің бергеніңе шүкір, мыңда бір тәубе» деп, керісінше біз Аллаға шүкіршілігімізді айтып, Аллаға алғысымызды білдіруіміз керек. Бай болса да, бірақ өзін ұстанып, сол байлығымен тәкаббарланбай, сол байлығын елдің игілігі үшін жұмсағандардың нәтижесі жәннат екендігін біз солай түсінеміз. Немесе бай болмаса да, сол байып кеткендерге қарап, бұл өмірде негізгі нәтиженің бай болу емес, Аллах Тағаланың ризашылығын алу екендігін түсінеміз. Алла бірімізге байлық нәсіп етсе, жомарттық сипатын жанымызға жақын етсін. Қарун секілді байлықтың соңына түсіп, буына масаттанып, Алланы ұмытып, ақылдан алжаспайық. Қолдағы байлығыңыз қияметте қуанышыңызға айналсын десеңіз, Қарымбайдың қиссасынан сабақ алыңыз.